Сәлеметсіздер ме? Құрметті қашықтықтан оқыту бөлімінің білімгерлері. Менің аты жөнім Жұмағұлов Тимур Байжұманович болады. Философия докторы PhD болам. Енді бүгін сіздерге, сіздердің назарларыңызға халықаралық көші-қон құқығын сіздерге қысқаша айтып беруге рұқсат етіңіздер. Енді жалпы осы сабаққа келетін болсақ, халықаралық көші-қон құқығы өте күрделі сабақ ретінде айтуға болады. Және де юриспруденция құқықтану мамандығының басты бір пән ретінде оқытылады. Енді жалпы бұл осы пәнге келетін болсақ, біз біріншіден халықаралық көші-қон құқығының жалпы сипаттамасы және оның даму тарихына келіп тоқталатын болсақ, енді жалпы көші-қон адамзат баласы өмірінің белгілі бір сипатын білдіреді. Жайлы тұрмыс сізде бір орыннан екінші орынға ауыса жүріп, немесе өз жауларынан ығыса отырып, адам баласы ежелден бері жер бетінің көпшілік бөлігінің орналасады. Адамдардың көші-қон тарихына көз жүгіртсек, оның көптеген жерлер мен құрлықтарда, сонымен бірге ол жерлердің тұрғындарының нәсілдік, ұлттық және тілдік құрылымын өзгеріске ұшыратқанын көреміз. Адамзат тарихының қысқа мерзімі болып саналатын 400 жыл бойында Америка, Австралия мен мұхит жағалауы, Азияның солтүстік бөлігі мен Африканың бір бөлігі ақ адамдардың тұрғынына айналды. Еуропа картасы да көптеген көші-қон нәтижесінде болып табылады. Британ энциклопедиясында халықтардың ұлы қоныс аударуына деп таныған миграция Рим империясының құрылуына себепші болды. Бұдан тіпті кейінірек біздің заманымызға дейін 900 жыл Будапештте бірде бір венгірдің болмағаны секілді, Берлинде бірде бір неміс, Мәскеуде бірде бір орыс болмаған, Мадрид маврлардың тұрағы болса, бірде бір түрік Америкада тұрмаған, және де тағы да басқа осындай көптеген фактілер айтуға болады. Енді адамзат өмірінің кейінгі 2000 жылында мынадай орасан зор көші-қон ағымдары жүріп өтеді. Біздің заманымызға дейін 2-ші жүзжылдығы мен біздің заманымызға дейін 10-ші жүзжылдығының басында халықтың ұлыс қоныс аударулары болды. Осы кезеңде озбыр жабайларды соққысынан сол кездегі әлемнің ірі империясы Рим өмірінің сүруін тоқтатады. Енді 6-шы жүзжылдықтың басында ерте феодалдық дүниеде жаппай көші-қон басталған. Біз бұл жерде құрметті білімгерлер айтып кететін жөн, қазіргі кезде енді осы көші-қонның үлкен бір проблемаға айналып жатқаннан кейін біз көріп отырмыз. Мына тарихына жүгінген кезде ол қазір емес, ол сол кезде бұрында да осы көші-қон өте бір өзекті мәселелердің бірі болып табылатын. Енді осыған келетін болса, солтүстік Еуропада оңтүстікке қарай герман тайпасы, готтар шығып, бүкіл Еуропаны басып өтеді. Екіншіден славяндық көші-қон орта Днепр ағысынан батысқа және оңтүстікке қарай қоныстанған болатын. Азияда Еуропаға қарай ғұндар қозғалысы басталды. Олар ғұн тайпа одағын құрып, Паннония жеріне тұрақтанды. Келесі Волга Бұлғариясы жерінен Балқан түбегіне болгарлар қоныс аударды. 6-7 ғасырлардың соңында арабтар Азиядан солтүстік Африкаға мен Еуропаға қарай көшіп қонады. Венгрлер Орал маңы мен Поволжьеде орталық Еуропаға келеді. Бұл жерде біз көріп тұрмыз, иә. Мына ұлы жаңағы бүкіл дүниежүзілік көші-қонның арқасында біз жаңа басында да айтып кеткен болатын, мына Еуропа мемлекеттері кезінде болмағандықтан мына көші-қонның себебінен мемлекеттер пайда бола бастады. Қазіргі енді
Біз жана неге сол тарихына тоқталып кетсек, енді қазір қысқаша өзі жанағы сол көші-қонға жалпы көші-қон дегеніміз не, соған тоқталып кетсек. Енді көші-қон құқығы дегеніміз ол жанағы азаматтардың бір жерден екінші жерге қоныстануын айтамыз. Енді қазіргі көші-қон көлемі мына халықаралық көші-қон ұйымының деректері бойынша бүгінгі күні әлемдегі қоныс аударушылар саны 125 миллионнан асқан. Мына жерде біз көріп тұрмыз, иә, үлкен көлемде көші-қон, яғни болып жатқаны халықаралық деңгейде. Мына 93 пен 94-ші жыл аралығында халықаралық көші-қонның негізгі құрайтын түрлерін былай жіктеуге болады. Еңбек көші-қоны, тіркелмеген қоныс аударушылар, босқындар, басқалары деп бөлуге болады. Енді бұл жерде қысқаша айтатын болсақ, енді еңбек көші-қон 25-тен 30 миллионға астам жаңа қоныс аударушы болған, тіркелмеген қоныс аударушылардың өзі 30 миллионнан астам, босқындар 18 миллионнан астам және басқалары 24 миллионнан астам азаматтар болған. Енді еңбек көші-қоны дегеніміз, енді адамдар бір мемлекеттен екінші мемлекетке жаңа өздеріне табыс көру себебінен жер аударады. Өздерінің мемлекетінде белгілі бір табыс көзі болмай, басқа мемлекетке сол табыс көзі ретінде еңбек көші-қон ретінде жаңа басқа мемлекетке барып жұмыс істейді деп айтуға болады. Енді тіркелмеген қоныс аударушылар, яғни тіркелмей жаңа заңсыз түрде жаңа жұмыс істеп жатқандар, оларды білеміз біз. Қазіргі кезде бүкіл дүние жүзі бойынша, тек Қазақстан емес, ол бүкіл дүниежүзілік үлкен мәселе, жаңа тіркелмей қоныс аударып, яғни жұмыс істеп жатқан адамдар да көп. Мына халықаралық қоныс аударушылардың нақты сан есептен шығару көптен қиындық келтіргенін ескерген жөн. Халықаралық еңбек ұйымының зерттеушілерінің қазіргі есебінше жұмыс ізденіс қоныс аударушылардың саны 60-65 миллионнан астам адам болған. Яғни енді бұл жерде қысқаша айтқанда, яғни қазіргі кезде мына халықаралық көші-қон ұйымының деректері бойынша, яғни біз көріп отырмыз, иә, үлкен жаңағы аттоп дейміз ғой, яғни үлкен адамдардың, яғни бір жерден екінші жерге қоныстанып жатқанын көріп отырмыз. Енді көші-қон еркіндігін айтатын болсақ, яғни көші-қон еркіндігі құқығы ұзақ тарихын даму жолындан өткен және бүгінгі күнге дейін ерекше маңызға ие болып отыр деп айтсақ болады. Адамдардың идеялары мен тауарлардың еркін қозғалысының құқығы ретінде ежелден қалыптасқан бұл құқықтық нормалардың көптеген түсіндірмесі, өзгерістері, рұқсат беру және тыйым салу үлгілері бар болғандығымен, олардың ешқайсысы халықаралық көші-қон тұрғысынан түпкілікті анықталған жоқ. Бұған Біріккен Ұлттар Ұйымының экономикалық және әлеуметтік кеңесінің адам құқығы комиссиясының еркін көшіп-қону проблемасына тұрақты назар аударуын куә бола отырмыз. 52-ші жылғы ішкі комиссияның 5-ші сессиясынан бастап еркін көшіп-қону мәселелері оның мәжілістерінде тұрақты қаралып келеді. Көшіп-қону еркіндігі кез келген елде, оның ішінде өз елінде тастап шығу және өз еліне қайтып оралу құқығы, сонымен бірге кез келген елде тұрғылықты мекенжай таңдау мен еркін көшіп-қону құқығы сияқты жалпы ортақ бүгінгі күнгі ережені білдіреді. Енді жалпы осы бірінші мына көші-қон құқығы дегеніміз не, тарихы бойынша жалпы осы мәселені айтып кетуге болады.